Күйік кеш алтыққан балаларды емдеудің жаңа әдісі енді қаламызда да қолданыла бастады. Отандық өнім бүгінде өз нәтижесін беруде. Түрлі күйік жарақатын алған бүлдіршіндер ендігіде айлап ауруханада жатпай, апта көлемінде тез сауығып шығалады. Жаңашылдықпен Жандос Бақтылы танысып қайтты. Күйік жарақаты балалар арасында өте жиі кездеседі. Ойнап жүріп, тура мағынасында от басып, болмаса қайнаған суға, сүтке күйіп қалатын жағдайларды көз көріп, құлақ естіп жүр. Бүгінде мұндай оқыс оқиғаны дәрігерлер жаңа әдіспен емдеуде. Арнайы Астанада жасалатын емдік препарат ендігі қаламызға да жетті. Жаңа методымыз жаңағы фибробласты қолдану. Ол өзіміздің Қазақстанда жасалынып, клеткалар кейін осы жерде дайындалып, транспортировкасын жасап, жерден уже біз қолданамыз. Бұрынғыдай қаншама оталар жасалып, тері ауыстырып жатудың енді қажеті шамалы. Себебі жаңа емдом жараға спрей ретінде себіліп, барлығының алдын алуға көмектеседі. Бұны дәрігерлер де растауда. Жарасы тез жазылады. Бұрынғыдай операция, аутодермопластика және басқа да операциялар жасалынбайды. Балалар тез емделеді. Біз 7-10 күннің ішінде науқас уже емделіп үйіне шығарылады. Қаламызда жыл басынан бері күйік жарақатын алған 15-тен аса бала тіркелді. Оларға жаңа әдіспен ем қолданыла бастады. Арнайы дәрі мұздатқышта сақталады. Сақтау мерзімі жарты жылға дейін жетеді. Жаңа тәсіл осыдан 5-6 жыл бұрын қолданысқа енген. Алайда лицензияның жоқтығы кесірінен ауруханаларда қолдануға енді ғана рұқсат берілді. Жандос Бақтылы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, Данил Заславский, 5-ші арна.